Андраде единогласным решением судей. Все остальные свои бои Вальтер Каутадонква выигрывал, как правило, нокаутом и техническим нокаутом. Сначала все эти бои проходили у него на родине. Ну а далее стали уже выезды и в те же США. И вот сегодня раз. Бой в Казахстане. Ну а теперь встречаем Каната Ислама, главную звезду сегодняшнего вечера бокса. Боев на профессиональном ринге, 26 побед. Ассаламу алейкум, Хасанелла! Дауыстарыңыз естілмейт кәнеки! Әдемі! Ал кет кәнеки! Канату Исламу по прозвищу Казах 35 лет. Рост 178 сантиметров. Родился на территории Китая. Выступал за сборную Казахстана. За команду Астана Арланс. We give our
Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны. Шылағатындағы спорт және мәдениет сарайындамыз. Алматы, Қазақстан. Қазспорт және Қазақстан телеарналарының тікелей эфирінде көптен күткен сәт. Қазақ промоушн, промоутер компаниясы кешкі бастады кезеге. Орта салмақтағы тағы интернешнл чемпионы атағы үшін 12 раундтық жекпе-жекті ұсынады. Қазақ промоушнс компаниясы бокс кешін ұйымдастыруға қолдау көрсеткені үшін Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа алғыс білдіреді. Бұл жекпе-жек WBO халықаралық бокс ұйымының президентімен және Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясымен рұқсатталған. Бокс кешін ұйымдастырушы Қазақ промоушнс промоутерлік компаниясы өз кезегінде біздің демеушілерімізге алғысымызды білдіреміз. QPTV стримингтік платформасына, RG25 Қазақстан Еуразиялық тобына, Алматы қаласының әкімдігіне, Қазспорт және Қазақстан телеарналарына. Төрешілер құрамы мен кештің ресми тұлғаларын таныстыруға енді рұқсат едіңіздер. Қазақстанның кәсіби бокс федерациясының супервайзері Виктор Демьяненко. WBO федерациясының супервайзері Сюзанна Горитот, Венгрия. Капталдағы төрешілер Мақсат Асанов, Алматы, Қазақстан. Марат Шалабаев, Шымкент, Қазақстан. Серікжан Ешмағамбетов, Алматы, Қазақстан. Бас төреші Жустино Ди Джованни, Италия. Рингтегі дәрігер Жикеева әйгерім. Төрешілер дайын, боксшылар рингте, олар да дайын. Ал сіздер, бокс жанкүйерлері, дайынсыздар ма? Назарларыңызда көк бұрыштағы былғары қолғап шебері. Оның бапкері Айниди Жозеп. Ресми салмағы 71.5. Кәсіби рекорды 19 жекпе-жек, 18 жеңіс және 1 жеңіліс. Намибия Республикасының боксшысы. Чемпиондық титулға үміткер Уолтер
Нуркаутан Дока! Қызыл бұрыштағы боксшы, оның бапкері Багаудин Беков. Сарбаздың ресми салмағы 71.9. Оның кәсіби рекорды 26 жекпе-жек, 26 жеңіс, оның 21-і нокаутпен. 2008 жылғы Олимпиада ойындарынан жүлдегері WBO International тұжырымы бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы. Қарсы алыңыздар, қазақстандық боксшы Қанат Қазақ I remember you. I want a clean match, okay? No pushing, no holding. Good luck to us. Back to the corner. Мына сонымен бүгінгі кештің басты жекпе-жегі. Бүкіл қазақстандық жанкүйерлер күткен, тағатсыздана күткен жекпе-жек. Чемпиондық белбеу үшін 72.6 келі салмақ дәрежесі WBO International нұсқасы бойынша Қанат Ислам Қазақстан және Вальтер Каутон Доква Намибия жаңа қос боксшыны жеке-жеке таныстырды. Бірден айта кетейік, Намибия боксшыда осал емес. Кәсіпқой рингте 19 жекпе-жек өткізіп, соның 18-інде жеңіс жеткен. Ал кімнен жеңілді деген сұрақ туындайтын болса, тек қана данықты Андрада Деметриус ақш боксшысынан ұтылған болатын. Ал ақш боксшыдан бұл жекпе-жек былтыр 20 қаңтар айында ақштың Бостон қаласында өткен жекпе-жекте. Сіздер қазір өнерін тамашалап отырған намибиялық боксшы сол данықты Деметриустың өзінен ұпай санымен ғанатылды. Осы жайдың өзі көп жайттан қартса керек. Ал біз әрине Қанат Исламға үлкен сенім артамыз, үміт артамыз. Осыған дейінгі 26 жекпе-жегінің барлығын жеңіспен аяқтап, 21-інде қарсыластарын есінен тандырған Қанат Исламға барша қазақ жанкүйерлері, барша қазақстандық көрермендер және алаш жұрты үлкен сенім артып отыр. Бүйірден ұрды Қанат, бірақ қарсыласы бұлқ еткен жоқ бұл соққыға. Әзірге көбінегі уақытта аңдасумен, барласумен, барламен өткізуде. Бұны қауіпті шабылдардың бірі Қанат бұл дер кезінде. Тағы да бір намибиялықтың шабуылы. Алло. Бұл 12 раундтық жекпе-жек қой, сол себепті асығатын емес Қанат әзірге. Италиялық төреші бұл жекпе-жеке қазылық етіп жатқан. Бірінші раунд аяқталды. Тек аңдасумен, барласумен ғана өткен
жек раунд болды бол. Канат Ислам. 35 жаста. 13-ші 42-те 35 жаста атап өтті. Әуесқой рингте біраз жыл тер төккен, жақсы білесіздер. Бейжің олимпиадасының 2007 жылғы Чикагодағы әлем чемпионатының және 2006 жылғы Дохадағы Азия ойындарының қола жүлдегері. Бұл жарыстың барлығында Қытайдың туасынан үлгісетті, Қытайда туып өскен қандасымыз. Содан кейін Қазақстанға қоныс аударып, бірер жыл дүниежүзілік бокс сериясында Астана Арлан сапында өнер көрсетті. Енді біраз жылдан бері кәсіпқой арасында күш сынасуда. Алғашқы жекпе-жегін кәсіпқой арасында Қанат. Я, алғашқы жекпе-жегін 2012 жылдың 28-ші 42-де өткізген. Міне содан бері 7 жыл өтті. Сол 7 жыл аралығында біз айттық 26 жекпе-жек, 26 жеңіс және 21 нокаут деп. Я, жаңа ғана бізге мәлімет келіп түсті. Оның алдында 12 раунд жекпе-жек деген еді, содан кейін 10 раундқа шегерілген екен. Қазір енді бұл жекпе-жек 10 раунд бойы айқас, сіздер тамашалайсыздар. Нигерия мен қазақ боксшы арасындағы жекпе-жекті. Кешіріңіздер, Намибия мен қазақ боксшылар арасындағы жекпе-жекті. Енді Намибия боксшы жайында айтар болсақ, біз бұл елден де жалпы кәсіпқой рингте жүрген мықты жігіттер аз емес. Ең бірінші кезекте Гарри Саймон ескірілады. 1998 жыл, 2002 жылдары белді нұсқалар бойынша әлем чемпион атанғанын. Паулис Мозес бар 2002 жылдары осы әлем чемпион атанған. Мір жақсы соққы, тағы бір қанатты енді осы шабылды. Дамытса ке жақсы болар еді әрине. Джулис Индога бар 2016-2017 жылдары белді, ең белді нұсқалар бойынша әлем чемпион атанған. Яғни біз Намибияны өзінен ғана үш бірдей әлем чемпионы шыққанын білеміз. Осы ең белді нұсқаларды ғана біз айтып отырмыз. Құрлықтық немесе басқа да нұсқалар емес. Сондықтан да Намибия боксы осал деп айтуға ауыз бармайды әрине. Үш әлем чемпионы шығып отса, осының өзі үлкен зор нәтиже. Ал Қазақстан өздерің жақсы білесіздер. Төрт әлем чемпионы шықты. Ең белді нұсқаларды айтып отырмыз біз. Василий Жиров, Бейбіт Шүменов, Геннадий Головкин және Жанат Жақиянов. Одан басқа түрлі белбеулер бар. Сол белбеулердің бірінің егері міне Қанат Ислам, сіздер өнерін тамашалап отырған. Екінші раунд өте жақсы бастады Қанат. Бірақ қарсыласта өте үнемі шабуыл өтінде жүретін боксшы екен. Бұны құлаштап жұмсаған соққысы. Бұл міне Қанат қарымтасы жақсы болды. Басына дәл тиді. Міне тағы да тамаша Қанат қыспақ қалып. Тамаша Қанат міне. Екі бірдей соққысы дәл тиді. Біз айттық, Вальтер өзінің спорттық ғұмырында 19 жекпе-жектің тек біреуінде ғана ұтылды. Соның өзінде ұпай санымен ұтылды. Сондықтан да бұл жігітті ұрып жығу оңай емес. Бірақ бұндай ерлік біздің Қанаттың қолынан келеді деген үлкен үмітіміз бар. Сол ойлаймыз, соған сенеміз. Екінші раундта мен екінші раундта Қанат тізгінді қолға алды. После относительно такого осторожного, где-то даже спокойного первого раунда, во втором Қанат Ислам перешел к активным действиям и несколько раз так очень прилично попал по своему сопернику. Ну, у Каната в последнее время вообще стали серьезные конкуренты, которых он достаточно уверенно убирает. Предыдущий бой Каната здесь в Алматы против Хулио де Хесуса завершился нокаутом, хотя у его соперника до этого было 27 побед в 28 боях. И если вспомнить историю с боем против Брэндона Кука, там ведь тоже подошел соперник Каната к бою вообще непобедимый. У него было 18 побед в 18 боях. И тем не менее
техническим нокаутом одержал верх Канат Ислам. Итак, третий раунд. Ислам уже изучил как следует своего соперника. И теперь каждая атака Каната, каждая таит в себе угрозу и проблемы для боксера из Намибии. Трибуны очень оживляются после каждого удачного действия казахстанского боксера. Ну и каждой промашки намибийца тоже. И тем не менее Канату нужно быть предельно осторожным, потому что боксер из Намибии, он опытный. И если чуть потерять концентрацию, то это может грозить серьезными последствиями. Но Канат прекрасно знает, у него, еще раз скажу, прекрасный послужной список и в любительском боксе, и в профессиональном. Чуть вот пошел вперед намибиец, Канат так немножко успокоил бой. Но вы знаете, все-таки африканский боксер смотрится в третьем раунде получше, чем во втором. И я думаю, для него даже это самый удачный раунд на данный момент. Пытается Вальтер переломить ход боя, но Канат отвечает очень резко и хорошо. Минута остается до окончания третьего раунда 10-раундового боя. Да, не просто приходится Канату в третьем раунде. Хорошая двоечка прошла у Ислама. Пропускает Вальтер в конце третьего раунда. Но, тем не менее, боксер из Намибии показал, что все-таки нужно ухо с ним держать востро. Я үшінші раундта жақсы әсер қалдырды Вальтердің қозғалысы намибиялық боксшының. Тек соңына таман Канат біраз жиналды да есесін қайтарды. Мұнысы өте жақсы соққы. Дәл тиді. Я жанкер қолдап жатыр, қолдап жатыр Канатты.
Кантон Доквада. Өте жақсы даярлық пен келген екен бұл жекпе-жекке. Үнемі шабылда жымына. Намибия боксшысы. Жақсы, қанат. Өте табаша, бұл жолын табаша тағда жалғастырсы кен осыз. Бұйырды, нысана қалып көрді. Қарқынын күшейті көрек қанатқа. Керемет соққа. Бұл раунд таяқталды. Бұл жол басымды қанат жағында. Жанкүйерлерде мені қайталау барысында көріп отырсыздар. 3-4 соққысы қанаттың өте жойқын тиді. Десекте қарақұрлықтан келген боксшылардың соққыларды жақсы. Мені тағы да өте жақсы. Екі соққы істейді, соққын жақсы ұстай біледі, көтере біледі. Соққылар алмасу барысында қанатта сүмін жіберіп алды соққыны. Бұлай құруға болмайды деп қазір рингтегі төреші ауызша ескертіп айтты. Жетмін осы 5-ші раундта дәл осындай соққыны бұған дейін қанаттың көп соққыздарғанын көрдік, бірақ осындай жойқын болған жоқ. Үдету керек шабылды енді қанатқа. Бірақ етез ақ ешшіп алды. Қанатқа да керемет соққы. Я расында да Вальтердің осындай ауыр соққыдан кейін ешін алмады. Қазір қанат тапты әйтір осы алтысын. Берені нокдаун. Қазір біз көз ілеспе соққымен жұмсады. Төреші нокдаун ашты. Берілді. Намибиялық боксшы ешін алмады жоқ па қазір көріп жатыр. Жекпе-жек жалғастыруына рұқсат берді. Қанат енді бар жандармен мен алғаны күн керек. Осы алында жауыр соққы жіберіп алды ғой қанаттың өзде. Сол намысына тиісе керек, намысын қамшыласа керек. Енді бүкіл жандармен мен алғаны күлді. Намибия Ғалиевсін жиып үлгермеген секілді осы сәтті пайдалану керек. Егер үзіліс кететін болса, онда бір минуттық үзілістен кейін бұл жігіт еш жиып алу әбден мүмкін.
өте керек көрдіңіздер, айттық қой. Кантон Доквада міне. Әр соққа соққымен жауап беруге тырысуда. Осында ауыр соққыдан кейін міне лездағы шиіп алу әрине. Бұл енді қарағұрлық өкілдеріне өте тән. Впереди раунд номер 6, а в пятом раунде оказался в нокдауне боксер из Намибии. Но и сам, в свою очередь, провел несколько хороших атак. В общем, очень интересно такой открытый бой. Африканский боксер высокий, длиннорукий. Хорошо бьет, хорошо читает бой. И вот видите, снова пробивает оборону каната. Вальтер Каутода Ноква Доква. Но тем не менее общее преимущество Каната Ислама, конечно, здесь никаких вопросов не вызывает. Отдельно, да, отдельно Вальтер хорош, но в целом бой ведет Канат Ислам. Это понимает намибиец, поэтому он бросается сразу же вперед. Набирать себе очки. Канат вяжет. Берет паузу. Потому что сейчас активен Вальтер. И нужно сбить с него вот этот атакующий порыв. Пока в шестом раунде не очень активен Канат Ислам. Возможно, причина этому усталость. А возможно, просто решил взять паузу небольшую. Уходит от ударов Канат. Между тем намибиец очень активно себя ведет в этом раунде. Последние секунды шестого раунда. Очень сложный раунд для нашего боксера. Вот сейчас активизировался Канат в концовке. Раундта біз Канаттың жеңістің ауыл жақындап қалған секілді көрінген еді, бірақ алтыншы раундта көрдіңіздер, оны мойындау керек.
Каутон Доква, без алтынша раунды өз пайдасына шешті, оны мойна масқалар жоқ. Тез ағыз жиып алды, біз айтқанымыз дөп келді. Африка боксшылары өте төзімді келеді. Қайталы барсында көріп отсыздар. Е, көп соққылар ауаға ма қалды десекте, біраз соққысын дәл дегені анық. Қазір 7-ші раундты біз тамашалаймыз. Қанаттық болғандай дегенде сыңай танытты қазір. Бірақ олай босаңсуға болмайды. Көріп отырмыз Вальтердің қарымы күшті. Балуан шолаққа жиналған жанкүйерлерде міне қанатты жігерлендіріп жатыр. Жіберіп қойды соққыны қанат. Жеттерді жаман емес. Намибиялық боксшының. Я вытащил инста, жек-пежек. Қанаттым соқыс өтті. Да, 7-ші раунд аяқталды. Оңай жеңіске. Бұндай ірі жарыстар енді оңай жеңіс болмайды. Міне, бапкерлер айтып жатыр, күллі қазақтар қарап тұр. Қайрат, қанат, барын сал деп, ақыл кеңестерін берді. Біз қайталау барысын тағы бір көрейік. Міне, жанкерлер арасынан біз Қуат Хамитов көріп отырмыз. Найман деген лақабатпен ереже жекпе-жек жарыстарынан шығып жүрген жігіт. Міне, айғайға басып қанатқа қолдау көрсетіндер деп жанкерлерді үндеу тұсталды осындай. 8-ші раунд.
баспасөз мәслихатында Вальтер Коутон Докова айтқан еді, мен Қазақстанға осы алтын белбеуді алып кетем деген ниетпен ғана келдім, басқа жоспарым жоқ деп, мені бір ғана мақсатым бар деп, мені арасында да керемет дайындықпен келген екен. Қанат шаршап қалды ма, қалай өзі? Жойқын соққы тиді қазір қанатқа. Аперкотты көрген еді, абырой болғанда тимей қалды. Намиби боксшы дамылсыз шабылдылды. Міне, балуан шолақ атында спорт сарайына жиналған жанкүйерлер қазақ елінің Қазақстанның әнұранын айтып қанатты жігерлендіруде. Әйтпегенді көріп отырсыздар, басымдық бірте-бірте намибиялық боксшы жағында. Каутан Доква, міне, аты жөнінде айту оңай емес екен. Тегін айту оңай емес, аты Вальтер. Намибияда туып өскенмен бұл күндері ақшта тұрып жатыр, сол жаққа жаттығады. Я сонымен бұл раунд аяқталды. Два раунда остается до окончания, пожалуй, самого тяжелого боя в профессиональной карьере Каната Ислама. Вальтер Каутадонква оказался серьезным соперником. Девятый раунд. И все еще в этом бою не решено. Нужно Канату вести себя поагрессивнее. Вот в эти заключительные два раунда. Да, у него есть преимущество, он хорошо провел первый раунд, и он отправил соперника в нокдаун. Но вот вторая половина боя здесь намибиец хорош. Оба боксера уже устали. Ну что, у кого проснется второе дыхание?
трибуны как можно поддерживают Каната Ислама. Уже и гимн спели наши болельщики. Тяжело дается бой Канату. Последние полторы минуты девятого раунда. Нужно потерпеть, нужно бить, нужно проводить удары, комбинации. Вот как сейчас, правый боковой попадает Канат. Много вязкой борьбы сейчас. Канат приглашает Вальтера к активным действиям, чтобы самому в ближнем бою попытать счастье. Соңғы раунд қалды, соңғы 10-шы раунд. Я өте ғиын, өте ғиын. Бірақ шыдап бағу керек, Қанат. Қанаттың біраз шаршан қарап қалғаны байқалып тұр. Қарсылас әлі де тың көрінеді. Енді ол да шаршаса да, бірақ өте төзім жігіт екен. Даярлығы өте мақты қазір. Я Вальтер мен Қанат арасындағы жекпе-жек бұл. Осы кештің соңғы жекпе-жегі. Өте шиленісті, өте қиыны тартысты өтуде. Бастап кезде Қанат қарымды көрген, бірақ соңына таман мына тізгінді бірте-бірте. Каутон Доква көз қолын алды. Үнемі шұбыл өтінде жүр. Қанаттың кейбір қарымта осындай шабылға жүгінген кезде соққыларын тигізіп жатыр. Қазір бұрышқа тығып алды Қанатты. Төрешілер екеуін арып дұрыстап жұдыртасындар деп айтты. Қазір
Бір минуттай уақыт қалды. Бұл жекпе-жектің аяқталуына. Я, расында да жанкүйерлердің жүйкесіне салмақ тұрған жекпе-жек болды бұл. Соңғы 30 секунд. Жіберіп алды мұны қарап, тағы да соқты. Аяқталды сонымен, гонг кесілді. Каутон Доква өзінің жеңіске жеткеніне сенімді, құшақтап алып тұны бапкермен бірге біз жеңдік деп көрсетуде, бірақ дегенменде кесімді сөзін айтатын төрешілер, сондықтан да солардың пікірін күтейік. Я, екеуіне де оңай болған жоқ. Біз айттық, бұл жігітке үлкен құрметпе қарау керектігі Намибияның өкіліне. Өйткені 19 жекпе-жектің 18-інде жеңіс жеткен ғой. Сол жеңілген өзінде атақты Деметриус Андраден өзінен ұпай санымен ғана ұтылған. Ал Андраден өздерің жақсы білесіз, даңқы алысқа тараған Андраде бұл жігітпен тең дәрежеде айқасу, яғни бұл жігіттің соққысынан құлап қалмау дегеннің өзі әр спортшы, әр мықты боксшылардың өздерінің үлкен мәртебе. Созылды. Жарты сағат бойы. Егер үзіліс уақытын санамағанда бұл спортшылар бір-бірін әбден төмпештеді, бір-біріне арманды соққыларын жұмсады. Дәл дегенде соққылар бар. Бір-бір осы бәсеке басында 5-ші раундта Қанат Ислам қарсыласын нокдаунға жіберген сәтінде көрдік. Бір сәтте Қанат қарымды болғанмен кейбір кездерде Каутон Доквадам өзінің мақтылығын төзімділігін көрсетті. Бір сөзбен айтсақ, нағыз жан алысып жан беріскен айқас болды. Көрек, түйік. Төрешілер не деген? Бүгінгі басты жекпе-жегін қорытындылайық, достар. Сонымен Асанов 97-92, Ешмағамбетов 97-92, Шалабаев. Қымбатты ханымдар мен мырзалар. Тоқсан тоғызда 92. Қымбатты ағайын, бүгінгі басты жекпе-жегінде жеңіске жеткен Қанат Қазақ
Ислам был жекпе-жекте жеңісті, төрешілердің шешімі осындай болды. Енді айтамыз, Вальтер Каутандоковаға да өте керемет өнер көрсетті. Бұл жігітке біз өнеріне әрине ризамыз. Тамаша бір жекпе-жек болды. Әрине бұл жігітке енді оның пікірін жол жеңген секілді көрінген еді. Қымбатты ханымдар мен мырзалар, WPO International. Белбеуін тапсыру үшін мұны чемпиондық белбеуді таптыру үшін Бақытжан Әбдірұлы Сағынтаев шақырылады. Мұны Бақытжан Сағынтаев Алматы қаласының әкімі қазір Қанат Исламға чемпиондық белбеуді тапсыратын болады. Ал Вальтер Каутандоква Қымбат ағайын көмілдіріп, бағалшыға көміл күйіңіз қалды! Бірақ бұл жол болмады. Қалай болғанда да қандасымызды Қанат Ислам досы чемпиондық белмей құттаймыз. Көгер болатсыздар. Тапсырылған Алматы қаласының әкімі Бақытжан Әбдірұлы Сағынтаев. Қолдауларыңыз қайда ағайын! Қымбат ағайын! Өте қуаныштамын. Мен осы жарыста ұзақ дайындалдық, керемет боксшы. Барлықтарыңызға рахмет. Алла бұйырса қазақтың туын көтеретін жігіттер көп болсын. Барлықтарыңыз әр салада осы еліміз үшін жан жақтан үлес қосайық. Бізді қолдап отырған Қазақстан президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев ағамызға рахмет. Осындай қолдау көрсеткен және Алматы қаласының әкімі өзіміздің Сағынтаев ағамызға үлкен алғысымызды айтамыз. Және менің осы жеңісімді менің әлемнің әр жерінде менің ұстаздарым бар. Қытайда тұңғыштық іштіретір Мұрат Бошайұлы, Әбілегім Абдырашид және Зайынху деген, және менің осы Қазақстандағы Нұрғали Сайфуллин, Дәмер Буданбек, Кенжебай Ғалым, және менің Багауди, менің Нерсен Америкадағы Роджер. Мен ұстаздарымның арқасында осындай биіктерге жетіп отырмын. Ұстаздарымды өте құрметтеймін, осы жеңіс сіздердің арқасы деп айтамын. Және қазақ туын көтеретін жігіттер көп болсын, барлықтарыңызға рахмет. Және де осы әрқашан қолдау көрсетіп жүрген өнердегі, өмірдегі ұстазым Бауыржан Оспанов, Дәулет Тұрлыханов, осындай көптеген ағаларымыз бар. Осыларға алғысым айтқым келеді. Және біздің қазақ промоушнның командасы жігіттер, рахмет. Дархан, Дархан. Мұны қанатты құттау сөзін естідіңіздер. Өзіне алғыс сөзін жанкүйерлерге айтқан, өз ағаларын айтқан алғыс сөзінің арасында да қолдаушылар болса, талай жастардың жарқырап шығатыны. Қымбат ағайын, назарларыңызда тағылы бір рет. Қазақстандық боксшы жеңімпаз Қана Қырза Сонымен Алматыдағы балуан шолақ атындағы өткен спорт бокс кеші аяқталды. Барлық жерлестеріміз бізді қуантты. Тағы да естеріңізге сала кетейік. Дәулет Даукенов, Сапарбай Даров, Бексұлтан Раушанов, Асқар Ерубек, Арман Рысбек, Руслан Мырсатаев және басқаша әрекет етуге тура келді. Қанат Мырсатаев. Бәріміз салдық, Аллаға шүкір. Оны айта алмаймыз, ол бокс қой. Жеңіс жетсе, пен Максим Воронин арасында жекпе-жекте тең есеп тіркелді. Басып жатыр. Сол үшін көбірек қимылдау керек болды. Оны шаршату керек болды. Ол неше түрлі нелерге барды да. Ұстатпай жатыр. Салмағы ауыр, мен үстімен басып жатыр. Сол үшін маған көп қимылдау керек болды. Барлық ойдағыдай болды деп айтамын. Тағы да бір кеше ғана болашақта алдағы кездесу не Андрада, не Мөзе, господин Лопестің өзі айтып өтті. Канелоны Қазақстанға шақырамыз деді. Жалпы алда кіммен жекпе-жекті күтетін боламыз. Енді қазір командамыз істейтін болады.
Баршаларыңызға бүгінгі өз алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен бірге болып, осындай жекпе-жекке тамашалап, куәгер болып, мында бір рахмет. Қымбатты ағайын, сіздерге көп-көп рахмет дейміз.